Балалар, бүгін еркін сабақ. Қазір өз ойларыңызбен әлемнің 7 кереметін жазып шығасыздар. Мінекей ақпарақ 10 минут уақыт беремін. Айжан, саған не болды? Тізімді толтыра алмадың ба? Жоқ апай, мен толтыру емес, мына тізімге сыйдыра алмай отырмын. Сенің ойыңша әлемде кереметтің саны 7-ден көп пе? Иә апай, әлемдегі кереметтің көптігі сонша, мына тізімге сыйдыру мүмкін емес. Жақсы, сен онда өз жазғандарыңды айтып көр, біз тыңдайық. Әлемдегі ең бірінші керемет ол көру. Мен күн сайын анамды, әкемді, мына әлемді көріп оянамын. Сондықтан Мысыр пирамидалар менің көруімсіз ешқыны болмас еді. Ендіше көру ең бірінші керемет деп ойлаймын. Ал екінші керемет есту. Мен сіздің әрбір тәліміңізді естіп отырамын. Сол арқылы болашақ өміріме сабақ алудамын. Мен сізді жақсы көремін. Себебі сіздің теңдессіз ақыл кеңестеріңізді естимін. Сізге көп рахмет. Менің ойымша үшінші керемет ол түйсіну. Егер түйсіну болмаса, біз ғажайыптарды көре ести тұра бағасына жете алмас едік. Төртінші дәмін көру. Ас адамның арқауы. Біз жақсы көретін тамақтардың дәмін сезінген кезде өзімізді бақытты сезінеміз. Ал егер тамақтардың дәмін сезіне алмасақ, өмірімізде мән мағына болмас еді. Электр тоғынан заряд алатын құрылғылардан айырмамыз болмас еді. Бесінші керемет сезіну. Біз сезіну арқылы әрекеттер жасаймыз. Жақсылықтың маңызын сезінеміз, жамандықтың кесірін сезінеміз. Сезіне білу теңдессіз нығмет. Алтыншы керемет күлу. Адамдардың басқа жаратылыстарда айрықша ететін сезімдердің бірі күлу. Біз күле жүріп өмір сүреміз. Біз күлу арқылы жақындарымызға бақыт сыйлаймыз. Күлу өмірді безендіреді. Ал жетінші керемет сүю. Махаббатсыз өмір бос. Аллаға, пайғамбарға, ата-анаға, адамдарға, табиғат пен жан-жануарға деген махаббат біздің адамдық мәртебемізді өсіре түсіреді. Махаббат барлығын жеңіп шығады. Сүю ең үлкен мотивация.